Армыстар құрметті көрермендер атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы өздеріңізбен әдеттегідей мен ернар тайжан және бүгінгі сұхбат алаңында қадірменді мейманымыз ғабит абзалбек қазақстан республикасының ғылым және жоғары білім министрлігі тіл саясаты комитеті төрағасының орынбасары ғабит Мұрза қайырлы күн қайырлы күн қош келдіңіз ең сұхбат алғыс білдіреміз сонымен бұл шығарылымда қазақ тілінің мәртебесі жайында және де тілдің қолданылу аясының кеңею мәселелері жайында сөк сөз қозғаймыз енді ә, бұл тіл саясатын әрине 20 минутқа сыйдыру мүмкін емес дегенмен де негізгі негізгі мәселелерді шолып өтсек енді ә, ә, шыны керек ел тәуелсіздік алғаннан бері қазақ қоғамындағы өзекті мәселелердің бірі дәл осы қазақ тілінің дамуы ә, өзіңізден алғашқы сұрақ қазіргі таңдағы тіл саясатының жағдайы ахуалы жалпы бүгінгі атқарылып жатқан жұмыстар жайында бір шолып өтейікші ата заңымыздың жетінші бабында қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі құқықтық мәртебесі белгіленген яғни қазақ тілі мемлекеттік басқарудың сот ісін жүргізудің э, экономикалық қатынастардың бәрінің мемлекеттік тіл ретінде қызмет жүргізеді онымен қатар конституцияның жетінші бабының екінші тармағында мемлекеттік ұйымдарда орыс тілінің қазақ тілімен қатар ө, ресми түрде қолданылатындығы айтылған енді қазіргі кезде ө, мемлекеттік тіл саясаты 1997 жылы қабылданған әрине оған өзгерістер енгізіліп отырды тіл туралы заңға екі мың жылдарға арналған қазақстан республикасында тіл саясатын іске асырудың мемлекеттік бағдарламасына негізделеді сонымен қатар ұлттық рухани жаңғыру ұлттық жобасында да үм, мемлекеттік тіл саясатын іске, іске асыруға қатысты арнайы бөлім бар қазіргі кезде ғылым және жоғары білім министрлігі тіл саясаты комитеті үкіметтің тапсырмасына сәйкес ә, тіл саясатын іске асырудың жиырма үш жылдарға арналған тұжырымдамасының жобасын әзірлеп министрлік басқа мүдделі мемлекеттік органдармен келісіп үкімет аппаратына енгізілді қазіргі кезде үкімет аппаратында жаңа аталған тұжырымдама жобасы қаралуда енді қазақ тілінің дамуына қатысты жаңа өзіңіз айтпақшы мемлекеттік бағдарламалар бірнеше мемлекеттік бағдарламалар жасалған соның ең негізгілерін шолып өттіңіз алайда әлі күнге енді біз қоғамда әлеуметтік желілерде көріп жатамыз жаңағыдай орыс тілінің үстемдігі әлі де басым ыыы жарнама мәселесі болсын аударма ісіне келгендегі ыыы түрлі олқылық жағдайларды айтып отырады енді бұл құбылысты қалай түсінуге болады мысалы ақша бөлініп жатыр тіл саясаты жүргізіліп жатыр бірақ енді қазақ тілінің мәртебесі неге әлі де осындай деңгейде енді жарнама мәселесіне қатысты жарнама туралы заңда ә, да арнайы жарнаманың тілі белгіленген ә, сонымен қатар ә, 2021 мың жиырма бірінші желтоқсанда мемлекет басшысы ә, қазақстан республикасының кейбір заңнамалық актілеріне көрнекі ақпаратты көрнекі ақпаратты орналастыруын реттеу мәселесі бойынша заңға қол қойды негізінен тіл туралы заңға енді өзгерістер ол жерде жалпы көрнекі ақпарат дегеніміз ол ас мәзірі жазбаша хабарламалар баға көрсеткіштері ә, прескуранттар көшедегі маңдайша солардың бәрінің ә, тілін ә, қай тілде о, ә, жазылу орналастыру керектігі реттелді ол жерде сол бланкілерді де қосып қойсақ болды осы жерде ол сол өзгеріс жаңа өзгерістерге сәйкес ә, мемлекеттік ұйымдардың ә, көрнекі ақпараты мемлекеттік және орыс тілінде қажет болған жағдайда басқа тілдерде орналастырылуға тиіс -үм. мемлекеттік емес ұйымдардың көрнекі ақпараты мемлекеттік тілде қажет болған, жағдайда, қажет болған жағдайда орыс және немесе басқа да тілдерде орналастырылады иә бұның өзі конституцияға ә, және тіл туралы заңның талаптарына негізделген ешқандай қайшы емес осыған сәйкес біз сол заң ә, қабылданғаннан кейін уәкілетті орган яғни ә, осы тіл саласында уәкілетті орган ә, жергілікті әкімдіктермен жергілікті болғанда өңірлік әкімдіктермен яғни облыстық әкімдіктермен ә, ә, сонымен ата сонымен қатар атамекен ұлттық ә, кәсіпкерлік палатасын тарта отырып осы заңның талаптарын түсіндірді арнайы әдістемелік ұсыным әзірлеп таратты ә, қазіргі ә, өзіңіз айтып отырған ә, жазбаша хабарламаның тіліне қатысты көрнекі ақпараттың тіліне қатысты әкімдіктер жанында ә, қол орталықтар жұмыс істейді арнайы әдістемелік көрсетіледі яғни ол кәсіпкерлік субъектілерінің әзірлеген көрнекі ақпарат мәтіндерінің жобаларын ә, ә, алдын ала келісіп береді қазіргі кезде ә, ғылым және жоғары білім министрлігі тарапынан уәкілетті тіл саласындағы уөкілетті орган ретінде ә, енді қателіктердің санын азайту үшін ә, яғни осы көрнекі ақпаратты атап айтқанда маңдайшаларды орналастырмас бұрын оны ә, ә, кәсіпкерлік субъектілердің ә, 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 әкімдіктермен міндетті түрде әкімдіктерге міндетті түрде көрсетіп алуын ә, реттеуге бағытталған ә, норма ә, норманы тіл туралы заңға енгізу мәселесі қарастырылып жатыр ә, сондай жұмыстар жүріп жатыр енді ә, сонымен қатар енді кәсіпкерлік субъектілерінің ә, жаңағындай жарнаманы таза қазақ тілінде беруіне байланысты да яғни әкімдіктер арасында да Ә, біздің ә, тіл саясаты комитетінің тарапынан да мысалы сауатты жарнама деген арнайы жыл сайын конкурс ұйымдастырылып тұрады әрине кемшіліктер ә, жоқ емес оның бәрі жаңа өзіңіз айтып отырғандай болған ә, кейбір өзі субъективті объективті факторлерден болған шығар әрине бұл жерде оның ә, ә, тілін ә, түп нұсқа әзірленуін қамтамасыз түпнұсқа тілі қазақ тілінде әзірленуін қамтамасыз етуге бағытталған жұмыстар ол жүргізілуде сонымен қатар бұл жерде фискалды чектер өздеріңіз білетін гипермаркеттердегі солардың фискалды чектердің қазақ тілінде және орыс тілінде болуын міндетті түрде қамтамасыз етуге бағытталған да жұмыстар жүргізілуде енді бұл жерде ә, бұл бұған біз кеңінен қарасақ та болады яғни жарнамамен қатар ә, заң ә, қазіргі кезде комитет тарапынан яғни тиісті әділет министрлігімен депутаттық корпуспен бірлесіп қазақ тіліндегі заң терминологиясын жетілдіруге бағытталған тиісті жұмыстар қолға алынуда бұл бағытта әділет министрлігінің арнайы жол картасы бар сол жол картаға сәйкес бұйыртса қазақ нормативтік құқықтық актілердің алдағы уақытта алдымен түпнұсқада қазақ тілінде әзірленуін қамтамасыз етуге бағытталған шаралар қарастырылып отыр жаңа терминдер деп қалдыңыз иә де. бұл да енді аса актуалды өзекті иә фискалды мысалы чектарды алатын болсақ ол жердегі мына қазақ тілінің аудармасы жаңа өзіңіз айтпақшы жарнама тіліндегі қазақ тілі жақында енді осы бағдарламаға дайындалып жатқан тұста қанат жүкешев ғалымның осы бір пікірін оқыған болатынмын қазақ тілі ғылымның шапағатын көре алмай қор болып келеді дейді жалпы осы пікірмен келісесіз бе қаншалықты бүгінгі таңда ғылым саласында қазақ тілінің үлесі артып жатыр бұл жерде оны былай сегменттерге бөліп қарасақ жуырда ғылым және жоғары білім министрлігінің ұйымдастыруымен жоғары білім және ғылым форумы өткізілді оған оған үкіметтен премьер министрдің орынбасары қатысты министрлік басшылығы ректорлар қатысты басқа да субъектілер мүдделі тұлғалар қатысты сол форумның қорытындысы бойынша сіздің сұрағыңызға жауап ретінде ғылыми диссертациялардың ғылыми мақалалардың және қаз, ө, тәжірибелік конструкторлық жұмыстың қазақ тіліндегі үлесін арттыруға бағытталған сондай ә, шара қарастырылып отыр Ө, со, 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 сонымен қатар енді ал енді терминологиялық жағынан айтатын болсақ енді біз қазақ тілі ғылым тілі ретінде қалыптаспаған деп айтуымызға болмайды ол қалыптасқан бірақ біз ары қарай дамыта беруіміз керекпіз осы бағытта қазір ә, жалпы терминология қор бізде үш термин оның ішінде ә, бекітілгені 36 алты мыңнан асты Үм. яғни қазір ә, министрлік тарапынан терминология жұмысты жүргізу қағидасының ә, бекіту мәселесі қарастырылып жатыр ә, Терминология комиссия министрлік жанында жылына кемінде төрт отырыс өткізіледі ә, әр жылға шаққан өзінің межесі бар саны бар мысалы биыл біз үш жарым мың термин кемінде бекітуіміз керекпіз бұл жұмысқа біз белгілі терминолог ғалымдар тартамыз басқа да жаратылыстану техникалық ғылымдар гуманитарлық ғылымдар мамандарын тартамыз сарапшылар шақырып отырамыз а, мамандар деп атып отырған біріншіден ол комиссия мүшелері екіншіден әр сала бойынша сарапшылар сол жерде яғни терминдер, терминдерді бірізге түсіру синонимдерін болмауы мағынасын дәл бағытында ол жүйелі жұмыстар жүргізеді жүргізіледі енді кейде бір қоғамда айтылып жатады мынандай термин осылай тұр екен деген сияқты ондайға кейде сеніп те қарауға болмайды ал нақты терминдерді ол бекітілген терминдер терминком терминком сайтымыз бар терминком нүкте kzз сол порталда терминология комиссиясының бекіткен терминдері тұрады біз әр комиссияның отырысын мемлекеттік органдарға да жұмыста пайдалану үшін жіберіп отырамыз мемлекеттік органдар өздеріне қарасты тиісті ұйымдарға да жібере алады Үм -үм. Ә, жаңа өзіңіз айтпақшы мамандар арнайы сарапшылар енді терминолог мамандар айтып өттіңіз иә бұл іспен айналысатын енді қаншалықты ө, олардың енді саны ө, жеткілікті қаншалықты бізде жаңағыда кадр тапшылығы сезілмей ме бұл істі ілгерілету үшін одан жаңа тездету үшін мысалы бұл жерде жалпы мына терминологияны филология факультеттерді оқытады ғі. бұл жерде енді яғни фил... лингвистиканың бір бөлігі ретінде жалпы қарап оны оқыту мәселесі бір бар сол бойынша зерттеп жүрген ғалымдар бар сонымен қатар атап өткеніміздей жаңа мысалы терминком отырысына біз басқа да салалар мамандарын комиссия мүшесі ретінде қамтыдық және белгілі бір отырыста қаралатын терминдерге байланысты сол саланың мамандары шақырылып отырады сөйтіп бәрін бірлесіп қараймыз түсінікті енді басқа сәл басқа салаға өтейік мәселен бүгінгі да сондай кең ауқымд болып тұр ғой ғылым саласынан бөлек енді мына қазір жастар көп отыратын әлеуметтік желі мобильді қосымшалар IT дің тілі енді бұл тұрғыда бұл жердегі қазақ тілінің қолданыс аясы қандай білуімше жақында сіздер елімізге танымал тугис мобильді қосымшасын қазақшалап бүгінгі таңда оны іске асырып отырсыздар осы сынды тағы қандай жобалар бар тик ток қазақша бола yeah, ма иә yeah, бұл жерде бұның бәрі бір объективті процесстермен жүреді қазір айталық 2022-23 жиырмаш жылдардың қорытындысы қорытындысы бойынша қазақ сыныптарын оқушылардың алпыс алты аяқтады қазақ мектептерін бітірді Үгі. яғни бұл дегеніміз не тиісті тұтынушылар бар Үгі. яғни аудитория ә, қалыптасқан ә, оған нарық әдетте аудиторияға бейімделеді ә, тиісінше оған сол өнімге сұраныс болғаннан кейін айти саласына болсын өнімдерге болсын тиісті тілдегі ө, өзінің сұра, сұраныс сұраныс, сұраныс ө, соған тұтынушыларға байланысты болады яғни қазіргі кезде жалпы қазақ тілі әлемде таралым жөнінен 89 тоғызыншы орында бұл әлемде кейін, әлемде жеті мың тіл бар десек кейін таралған жүз тілдің бірі жүз тілдің ішінде кіреді және де сол жүз тілдің ішінде оның мемлекеттік тіл статусы ретінде ә, тіл статусы бар тілдердің бірі яғни өздеріңізге белгілі ғой бұл мемлекеттік тіл статусы болғанның өзіде көп факторларды анықтайды яғни көп факторлар соған байланысты болады өздеріңіз білесіздер мысалы ios 16, алты ол қазақ тіліндегі өзінің нұсқасын әзірледі яғни ол деген сол тілге тұтынушы бар деген сөз әдетте бізде қазақ тілінде 10 миллионнан асса соғана, әлемді соған әлемдік рынок соған өзі бейімделеді онымен қатар ал енді өзіміздің жобаларға ел тарапынан атқарылатын жобаларға қарасақ мысалы осы ә, уәкілетті орган тарапынан уәкілетті органның уәкілетті орган дегенде жалпы министрліктің араласуымен ә, араласуымен болғанда ә, тиісті ә, бастама көтерумен ә, қолдау көрсетуімен деген сияқты мағынада айтатын болсақ ә, қазақ тілінде телеграм бот ашылды ә, сонымен қатар ә, жаңа өзіңіз айтып отырғандай ә, тугис ә, қосымшасы ол биылдан бастап өздері жалпы сондай бастама көтерілген болатын Өкілетті орган тарапынан қазір ол ұйым өзінің жұмысын екі қалада жезқазған және қызылорда қаласында биылдан бастап жүргізуді жоспарлап отыр басқа қалаларға да кезең кезеңімен жүреді сонымен қатар жалпы өкілетті органның тарапынан әзірленген өзі 13 үш порталдар бар ол мысалы тіл үйренушілерге арналған ә, порталдарды айтатын болсақ мысалы ә, тіл құрал тіл медиа бала тіл деп кете береді сонымен қатар термин көп жаңағы термин саласын атау кзе аномастика саласына құжаттардың дұрыс ә, ресімделуін қарайын десеңіз құжат кz деген сияқты тиісті он үш бұл сонда сайттар ма бәрі О, иә он үш он үш сайттар порталдар он үш порталдар жүр, жұмысын жүргізіп отыр бірақ жастар сайттарға қаншалықты кіреді деп ойлайсыз бүгінгі таңда олардың көбі менің білуімше мысалы тик токта болмаса youtube болмаса одан да өзге контентті басқа жерден тұтынадын иә yeah, ол ютубқа байланысты да бұл жерде ә, жалпы мемлекеттік тіл саясатын ә, барлық мемлекеттік органдар іске асырады ә, заңнамаға сәйкес яғни бұл жерде ә, қазіргі кезде мысалы ол жалпы мемлекеттің қолдауымен мысалы ә, балапан телеарнасының ә, яғни өзінің аудиториясы өзгертілді яғни тиісінше ол неғұрлым кішкентай балаларға арналып сексен проценті анимациялық фильмдерден тұратындай сондай қазіргі сол бағытта жұмыс істеп жатыр яғни осы балапан балапан телеарнасының тиісті мультфильмдері жаңағындай ютуб арнасында әрине ол жерде авторлық құқықты сатып алу жағы бар осындай яғни қазақ тілінде анимациялық фильмдерді өздері жүктеп жатыр сонымен қатар енді болашақ қорының бастамасымен қатар ә, америкалық компаниялардың анимациялық фильмдері ау, аударылғанын білесіздер енді тағы осы жерде қоса кететін жайт жаңа өзіміз атап өткен тіл саясатын іске асырудың екі мың жиырма арналған тұжырымдамасы жобасында алды уақытта ә, бекітілу жоспарланып отыр ә, сол, сол жерде де яғни ютубтағы қазақ тілінде қазақ тілінде контенттің үлесін арттыруға бағытталған ә, арнайы міндеттемелер белгіленген оның орындаушылары ә, ақпарат және ә, коммуника ә, мәдениет және ақпарат министрлігі сол жобаның негізгі орындаушысы ретінде белгіленді ғабит мырза енді біздің эфиріміздің уақыты шектеулі дегенмен де әлі де сізге бірнеше сұрақ қойғым келеді ә, сондықтан қысқа да нұсқа жауап берсеңіз ә, жалпы бүгінгі таңда жаңа өзіңіз бірнеше әрбір сұраққа мардымды тұшымды жауап бердіңіз мәселе шешіліп жатыр іс жүргізіліп жатыр дегенмен де бәрі жақсы жаңадай майдай жағлғандай деп айтуға келмейді ғой мысалы қандай өзекті топ үш мәселені айтатын едіңіз қазіргі тіл дамытуға қатысты негізгі сіздің мысалы айтатын өзекті үш мәселе қандай бұл жерде енді жалпы ә енді тіл саясаты ішкі ә, саясаттың ә, елдің ішкі саясатының құрамдас бөлігі сондықтан жалпы ә, бұл жерде ә, бұдан бұрында да ә, мемлекет басшылығы тарапынан да айталып яғни жалпы тіл саясатын іске асыруда ә, революциялық жолдарды іске асыру деген революциялық жолдар деген ол болмайтын нәрсе яғни эволюциялық жолмен ол шешіліп келеді яғни бұл жерде яғни кез келген мақсатты жүйелі түрде қолға ол өзінің қалыптасады яғни жалпы өзі айтылған нәрселерде бар ғой карл маркс айтқан болуы керек шатаспасақ кез келген нәрсенің өзінің базисі болады оның оның үстінде уже құрылым тұрады яғни тиісті оның базисі қазақ тілінде болса сол өзі эволюциялық жолмен келеді жаңа айтылып отырған 66% бала олар ертең еңбек рыногына араласады тиісті, тиісті ө, қызметтерде істеуі мүмкін тиісті тұтынушы болуы мүмкін сол кезде өзі жаңағындай жүйелі жолмен келеді өйткені қазіргі геосаяси жағдайға ө, біз қарайтын болсақ жалпы қазіргі мына қоғамдық саяси тұрақтылықты ө, сақтау ол маңызды мәселе Ә, мәселе сонымен проблеманы айтпадыңыз қандай мәселе бар ақша жақсы бөлініп жатыр ма жалпы тіл саясатына қатысты енді жаңа мен проблеманы айтпадым деп есептемеймін жаңа мен жаңа айттым ғой тұжырымдама енгізілді ол тұжырымдаманың ішінде жүздеген іс шара бар ол көзге көрініп көрінбей жатады кейде сол әр тұжырымдаманың іске асырылуы өзінің тиісті нәтижесін береді мемлекеттік тілді үйрету яғни ә, ә, интернет ә, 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 желісіндегі тілдің үлесін арттыру қазақ тілінде оқулықтарды қалыптастыру жетілдіру яғни бұл жерде қазақ тілінде оқулықтарды әзірленсе соның именно қаз, қазақ тілі оқулықтар әр саланы қамтуы мүмкін ғой соның тілдік минимум бекітілу бекіту яғни ә, осы жүйелі жолды қолға алу қазіргі уәкілетті органның міндеті болып отыр өйткені бұрындар өздеріңіз қалай білесіздер мысалы ә, мектепті бітіріп одан кейін ересек адамға қайтадан қазақ тілін оқытуға болмайды ғой ол кезіндегі объективті жағдайларға байланысты болған шығар яғни мектепті бітіргенде б екі деңгейінде бітіріп шықса одан кейін ересек азаматтар тіл орталықтарына цыбырмен оқып отырса сөйтіп б екі деңгейі деген ортадан жоғары адам хат жаза алады яғни кәдімгі корреспонденцияны сондай жүйелі жұмыстармен істеу ол жақсы нәтижелер береді деп санаймыз қазақ тілі трендке айналды ма бүгінгі таңда қазақ тілі трендке айналды өйткені ә, қазіргі ә, қарап отырсаңыздар ә, басқа да этнос өкілдерінің қазақ тілінде сөйлеуге ұмтылысы яғни қазақ тілінің ақпараттық коммуникациялық ұмтылысы қазақ тілінің ақпараттық коммуникациялық кеңістікте бір ә, коммуникация ә, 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 тілі ретінде қалыптасуы байқалады уақыт тауып сұхбат бергеніңізге тағы да алғыс білдіреміз қадірменді көрермендер сұхбат алаңында біздің мейманымыз болған ғабит абзалбек қазақстан республикасының ғылым және жоғары білім министрлігі тіл саясаты комитеті төрағасының орынбасары ал әзір сіздермен келесі эфирде келесі эфирге дейін қоштасамыз амандықта қайта жүздескенше